Петропавлда жасөспірімдер арасында волейболдан облыс чемпионаты жалауын көтерді. Сайысқа барлығы 150-ден астам ұлдар мен қыздар қатысуда. Чемпионаттың ашылу салтанаты жайлы келесі сюжетте. Жыл сайын өткізілетін жарыста биыл Қызылжар, Тимирязев, Шалақын, Есіл, Мағжан Жұмабаев аудандарымен Петропавл қаласынан 15 команда атсалысуда. 7 ерлер және 8 қыздар командалары 3 күн қатарынан өзара мықтын анықтамақ. Осындай жарыстарды ұйымдастыру біздің міндетіміз. Осы спорт дамыту керек. Біздің елбасының қолдауымен білесіздер, осы спорт деген біздің келешегіміз. Солтүстік Қазақстан облысының волейболы өте үлкен дамып келе жатыр. Білесіздер, біздің Қуаныш деген жас қыздардың арасында волейбольный клубымыз бар. Ерлер арасында Есіл деген волейбол клубы. Сол ойлаймыз, осы балалар біздің ертең осы сайысқа түскен балалар ертең осы құрама командаға кіріп, біздің Солтүстік Қазақстан облысының үлкен жарыстарда, Қазақстан жарыстарында біздің облысты қорғайтын болады. Айта кеткен жөн, 3 күнге созылатын бәсекелі сайыстан суырылып алға шыққандары қарашаның 2 мен 10 аралығында өтетін Қазақстан чемпионатына облыс намысын қорғамақ. Облыс жастарының волейболға деген қызығушылығы жоғары. Бетке ұстар командаларымыз жетерлік дейді сайыстың бас төрешісі Андрей Константин. Волейбол у нас, в принципе, хорошо развит в области. Волейбол облысымызда жақсы дамыған, әсіресе аудандардан келген спортшылардың дайындығы жақсы. Бұл жарыс дәстүрге сай жыл сайын өткізіліп тұрады. Қатысушылардың арасынан үздіктерін таңдап, облыс құрамасын жасақтаймыз. Алда Қазақстан чемпионаты күтіп тұр. Қызылжар 2 командасы да осы сынды жарыстарда алдыңғы қатардан көрініп келеді. Бүгінгі жарыста да олар жеңістен дәмелі. Мы представляем район Қызылжар. Біз Қызылжар ауданының атынан келіп отырмыз. Волейболмен 3 жыл айналысамыз. Осы сынды жарыстардан қалмауға тырысамыз. Бүгінгі жарыста жеңіске жетеміз деп ойлаймыз. Арманымыз облысымыздың намысын бұдан да үлкен жарыстарда қорғау. Тек мықтылар жеңіске жетсін. Бабы мен бағы жапқандар медаль, грамота және сыйлықтармен марапатталады. Үздіктер Қазақстан чемпионатында облыс намысын қорғайды. Ол жарыс ерлер арасында Павлодар және қыздар арасында Теміртау қалаларында 2 мен 10 қараша аралығында өтпек. Тоқтарғалым, Ерлан Қалиев, ақпарат.